Мұнайлы Астанада бокстан Қазақстан Республикасының 5-ші жастар спорттық ойыны өтуде. Осыған орай еліміздің түкпір-түкпірінен жұдырығы жойқын жампоз спортшылар келді. Жеті күнге жалғасатын жарысқа республиканың 3 қаласы мен 14 облысынан 400-ге жуық боксшы қатысады. Тілші Гүлфани Хамзитер қатысын. Спорт зал лық толы бүгін. Туған жердің намысын қорғап, үмітін арқалап келген жастар бұл. Бәрінде мақсат бір. Жеңіс тұғырынан көрінсем дейді. Ең әуелі боксшылар қазға тартырып, кеудеге қолды қойды. Әнұран мен рухтанды. Облыс әкімінің орынбасары Бақытгүл Қаменова арнайы келіп, жастарды жалынды сөздермен жігерлендірді. Ел спортшыларының байрақты бәсекелерде топ жарып, еліміздің абыройын асқақтататынына сенетінін айтты. Егеменді Қазақстанның рухы биік, ерік жігері мықты, дені сау келешегін тәрбиелеуде мұндай шаралардың маңызы орасан зор екендігі айғақ. Әлемдік аренада облыс спортшыларымыздың еліміздің көк туын желбіреткен салтанатты кездері осы сөзіміздің айғағы. Жылдар жылжып өтіп, ғасырлар арта қалса да, қазақ халқының өнері спортпен астасы бірге жасасып келе жатыр. Ұлттық рухты насихаттау жолында спортымызды дамытып, әлемдік дәрежеде көрсету әрине сізбен біздің міндетіміз. Ендеше еліміздің 3 қаласы, 14 облысынан 400-ге жуық қатысушы спортшыларымызға облыс әкімі Махамбет Жолдасқалиұлы Досмұхамбетовтың атынан сәттілік тілейміз. Сайыс бұрынғыдан өзгеше игі іспен басталды. Атыраулық спортшылар өңірдегі жақсылықты ту ететін іс-шаралардан қалыс қалған емес. Соның бір көрінісі республикалық 30 игі іс акциясы аясында Бейбарыс хоккей клубының мүшелері қаладағы көп балалы 2 отбасыға қаржылай көмек берді. Өте көп қуаныштымын. Бәріңізге рахмет. Бәріңізге де Алла риза болсын. Амин. Шаршалаңдағы жекпе-жек те ерекше қарқынмен басталды. Кім мықтыдан кім мықты? Алғашқы күні жарысымыз 23-ге дейін жалғасады. 23 күні ақтық сын басталады. Осы жарыстың қорытындысы сол кезде осы жарыстың жеңімпаздары анықталатын болады. Бұндай іс-шаралар, жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын таба беретін болады. Енді жылдың аяғына дейін жоспар бойынша әлі де ауқымды осындай маңызы зор үлкен жарыстар жоспар бойынша бар. Жүздің жүйрігі, мыңның тұлпары 23 мамыр күні ақтық сында анықталмақ. Гүлфани Хамзи, Айбек Халымов, Атырау арнасы.